Алматы телеарнасы ұсынады. Журналистік зерттеу жанрындағы бұл деректі фильмнің мақсаты – қаңтарда болған қайғылы жағдайды егжей-тегжейлі зерттеп, түрлі болжам мен қауесеттен арылу үшін оқиғаның нақты хронологиясын бере отырып көрерменге ұсыну. 2022 жылдың қаңтар айындағы оқиға еліміз үшін үлкен қасіретке ұласты. Әлеуметтік және экономикалық реформа жасауды талап еткен халықтың бейбіт шеруін жаппай тәртіпсіздікке айналдырған бүлікшілер еліміздің ірі қалаларына шабуыл жасады. Жақында қаңтар оқиғасына бір жыл болады. Қайғылы жағдай әлі есімізде. Сол күндері жақындарынан айрылған жандардың қайғысына ортақпыз. Сол бір сұмдық кездердің ауыртпалығы мен зардабын ұмыту мүмкін емес. Бұл оқиға бейбіт өмір мен мамыражай тірлікке жетер ештеңе жоқ екенін дәлелдегендей болды. Ол күндері миллиондаған қазақстандық қайғы шегіп, үрей үстінде есеңгіреп қалғандай болды. Қарулы топтар стратегиялық имараттарды, коммерциялық нысандар мен бейбіт тұрғындардың мүлкін қиратып, өртеп жіберді. Сөйтіп Алматының және бүкіл еліміздің экономикасы мен инфрақұрылымына орасан зиянын тигізді. Яғни, осы қаңтар оқиғасынан кейін біздің қоғамымызда экономикалық тұрғыда біраз қиындықтар пайда болды, қымбатшылықтар пайда болды. Осыны қайтадан есін жиғызып қайтадан қалпына келтіру үшін де уақыт керек. Бағдарламалар күшею керек, жауапкершіліктер күшею керек. Осының барлығы қазіргі әрекеттер осыған келе жатыр. Сол ойранның ұрлық-қарлық тонау нәтижесінде 1,5 мыңнан астам кіші және орта бизнес нысандары жапа шекті. Қарулы топтар 7 аңшылық дүкеніне шабуыл жасап, 1,5 мыңдай қаруды ұрлап кетті. Сонымен қатар шұғыл көмек, полиция, ұлттық гвардияға, сондай-ақ бейбіт тұрғындарға тиесілі көптеген автокөлікті жойып, істен шығарды. Стратегиялық нысандарды, сауда ойын-сауық орталықтарын, сауда желісінің филиалдарын және тұрмыстық техника сататын дүкендерді қиратып өртеді. Бұлардың барлығы кейін бюджет қаржысымен ғана қалпына келді. Көтеріліс немесе наразылық болған әр күннің бизнеске залалы тиеді. Бұл инвесторларды үркітеді. Өйткені бұл елдің имиджін бизнесте қолдайтын инвестициялық ахуалын білдіреді. Мұндай ұйымдасқан топтардың мақсаты құқықтық тәртіпті бұзу. Мұндай наразылықтар азамат соғысына айналуы мүмкін. Тарихта ондай жағдайлар болған. Әкімшілік соғына қатты зардап шеккен ғимараттардың бірі бүлікші топ аямай шабуылдады. Қайғылы қаңтар оқиғасынан кейін жергілікті билік бұл нысанды қайта қалпына келтіруге шешім қабылдайды. Нысанды келесі жылдың 2-тоқсанында қалпына келтіру жоспарланып отыр. Ал Қазақстан телеарнасының түк қалмай жанып кеткен ғимаратының орнына заманауи медиа орталық салынады. Азғана уақыт ішінде зардап шеккен бизнес шығыны да өтелді. Президенттің тапсырмасы бойынша өтініштерді қарау тәртібі жеңілдетіліп, мерзімі қысқартылды. Шеккен зиянын бағалау арқылы зақым келген ғимараттардың бәрі қалпына келтірілді. Келген шығындарды өтеп берген мемлекетімізге алғыс айтқым келеді. Оңай болмағанын түсінем. Қажетті тексерістен, экономикалық сараптамадан өттік. Бірақ президентіміздің берген уәдесі орындалды. Яғни шеккен зиянымызды толық өтеп берді. Тауар шығыны қайтарылып, ғимаратымыздың қасбетіндегі қиратылған жерлердің бәрі жөнделді. 2 айдан кейін шеккен зиянымызды өтеп берді. Бәрін төледі. Әрине, рахмет. Сауда орталығының әкімшілігі бізге қолдау көрсетті. Коммуналдық төлемдерді сәл кешірек төлеуге жеңілдік жасады. Жергілікті билік шығынға ұшыраған 1,5 мың кәсіпорынның зиянын өтеу үшін 16 миллиард,
ал жеке тұлғаларға 613 миллион тенге бөлді. Олардың бәрі тиісті төлемдерін алды. Бұл қалалық әкімдіктің ең басты міндеттерінің бірі еді. Өйткені қала экономикасының 45% жеке бизнес арқылы қалыптасқан. Әрбір алтыншы алматылық кіші және орта бизнеспен айналысады. Сондай-ақ Қазақстандағы әрбір алтыншы кәсіпорын біздің мегаполисімізде. Олар экономика дамуының кепілі және жергілікті бюджетке түсетін салықтың басым бөлігін төлеушілер еді. Бәрінің қаржылық шығыны өтелді. Бүгінде барлық нысандар қалпына келтіріліп, штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Сондай қала әкімінің тапсырмасымен жыл басынан бері барлық бизнес нысандарының коммуналдық төлем мерзімі 3 айдан астам уақытқа ұзартылды. Алматы тек тәуелсіздік бесігі ғана емес, еліміздің экономикалық дамуының қозғаушы күші. Қала бюджет кірісінің 25%-ын, сауданың 1/3%-ын қамтамасыз етеді. Шаһардағы жағдай тұрақсызданса, оның салдары да өте қиын болар еді. Дәл осындай қаңтар уақиғасы сияқты фактілер жиі орын алса, ондай мемлекетке инвестиция тартылмайды. Көп деген шетелдік инвесторлар сол елде болып жатқан тәртіпсіздікке байланысты инвестицияны тоқтатады. Қаңтар оқиғасы Алматы экономикасына және жұмыспен қамтуға кері әсерін тигізді. Қаңтарда қысқа мерзімді көрсеткіштер айтарлықтай төмендеді. Өнеркәсіп, құрылыс, электр мен жабдықтау салаларында да құлдырау байқалды. Ірі сала сауда да зардап шегіп, тек жазға қарай қалпына келді. Президенттің тапсырмасы бойынша қираған инфрақұрылымдар мен нысандар толық қалпына келіп, қоғамдық қауіпсіздік деңгейі өсіп, экономика дамуы қамтамасыз етілді. 11 айда жеке капиталдан триллионнан астам теңге тартылды. У меня здесь разные бизнесы с разными партнерами. Мұнда менің әртүрлі серіктестерім мен түрлі бизнесім бар. Олардың ішінде шетелдік және жергілікті азаматтар да бар. Мен уақытша қиындық шығар деп ойладым, бірақ буынып түйініп бұл елден кетіп, Бельгияға қайту туралы ой санама кіріп шықпапты. Мен ылғида бұл елдің болашағы бар, мүмкіндігі бар, сондықтан ары қарай барымызды салып жұмыс істеп, болашаққа сенуіміз керек деп ойладым. Өзгелер сияқты бізді үрейленіп, ары қарай не болар екен деп күмәндандық. Бірақ қалай болғанда да, қанша жылдан бері Қазақстанда тұрып келе жатырмын. Жағдайдың оңтайланатынына сендім. Екі аптадан кейін бұған көзіміз жетті. Президент мәлімдеме жасады. Мемлекет бәрін реттеді. Екі айдан кейін жағдай қалпына келді. Менде шетелдік инвестор ретінде ешқандай күмән болған жоқ. Одан кейін қиындық туындамады. Қаңтар оқиғасынан кейін Алматы күнделікті тіршілігіне қайта оралды. Қираған нысандар қайта қалпына келіп, өртенген ғимараттар жөндеу жұмыстарынан өтті. Шығындар өтелді, бірақ бұл аласапыран кезді ұмыту мүмкін емес. Жүрек жарасы жақын арада жазылмайды, десе де уақыт емші. Бастысы қайғылы қаңтардан ой түю қажет. Мемлекет егер дамыйым десе, Еуропа немен дамып отыр? Өйткені мемлекет пен азаматтық қоғам қатар әріптесе дамиды. Оған толық мүмкіндік беріп отыратын мемлекет болу керек. Ал егер ол жағынан азамат қоғам мен мемлекеттің арасында байланыс үзілсе, азамат деген не екенін құндылықтың өзін түсінбейміз. Если мы хотим действительно думать о том, в каком. Егер біз шынында балаларымыз бен немерелеріміздің қандай елде өмір сүретіні жайлы ойланатын болсақ, бұл жауапкершілік аға буынның мойнында екенін түсінуіміз керек. Әрі әрқайсымыз жұмысты сапалы, жоғары деңгейде орындауды үйренгеніміз жөн. Сонымен қатар, белгілі нәтижеге жету үшін ұмтылып жатқанымызды түсіну керек. Әрқайсымыздың мемлекет үшін жауапты екеніміз өте маңызды. Елімізді бізден басқа ешкім жақсарта алмайтынын түсіну керек. И никто в этом не заинтересован, кроме нас самих. Бұл оқиға ел үшін үлкен сынақ болды. Жаппай бүліншілік пен қарулы шабуыл кезінде жақындарынан айырылған қазақстандықтарға мемлекет қаржылық қолдау көрсетті. Қаза тапқандардың отбасыларына Қазақстан халқына қоры 6 миллион теңгеден астам көмек берді. Ұрыс барысында көз жұмған құқық қорғаушылар отбасына да материалдық көмек көрсетілді. Қ
Қаңтар оқиғасы кезінде полицейлер, ұлттық гвардияның әскери қызметкерлері, курсанттармен бірге 19 күштік құрылым қызметкері қаза тапты. Солардың ішінде алматылық Маржан Жағалбаеваның жалғыз ұлы да бар. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің 27 жастағы офицері Жандос Жағалбаевты 6 қаңтар күні белгісіз біреулер атып кеткен. Сол күні анасы ұлының даусын соңғы рет естіпті. Ал одан айрылғанын бір тәуліктен кейін бірақ білген. Әлі де сен алмаймыз. Келетін сияқылды тосамыз. Баламыз қаза болғаннан кейін тура 40 күн өткенде отбасымызға кішкентай нәрестеміз дүниеге келді. Міне 16 ақпан күні кішкентай Жандос қызы Рабиға дүниеге келді. Мұқият зерттеулер мен көптеген сараптамалар нәтижесінде қарулы топтар бүлікті пайдаланып, нысандарға жоспарлы түрде шабуыл жасағаны анықталып отыр. Олардың негізгі мақсаты дүрбелең мен аласапыран туғызу еді. Оған дәлел солар түгін қалдырмай өртеп жіберген қаладағы әкімдік, резиденция және бұқаралық ақпарат құралдарының ғимараттары. Тергеу нәтижесінде қарулы топтардың Қазақстанның өзге де қалаларында стратегиялық нысандарды, сауда үйлерін, аңшылық дүкендерін басып алып, жойып отырғаны анықталды. Бас прокуратура мәліметі бойынша олар күшті құрылымдар ғимаратына шабуыл жасағанда 1000 дана автомат, пистолет, гранатомет ұрлаған, қару-жарақ жасырған жерлер әлі күнге дейін табылып жатыр. Қарақшылар жаппай бүліншілік кезінде осы қарулармен бейбіт тұрғындар мен құқық қорғау саласының қызметкерлерін атқан. Алға Қазақстан! Қазақстан қазақтарға ғана керек! 37 жастағы Ермек Әбдірешев үшін бұл қайғылы жағдай өмірінде көрген алғашқы да соңғы оқиға болды. Бүлік кезінде қаланың орталығында ауыр жарақат алып бір көзі көрмей қалды. Ол бейбіт шеруге қатысу кезінде қаланы қиратып жатқан ашулы топты тоқтатуға әрекет жасапты. Бірақ сол кезде біреу оған оқ атқан. Құрманғазы мен Фурманов көшесінің қиылысына жақындап қалған кезде енді бір 10-20 қадамдай қалған кезде жаңа бір топ адамды тағы да бір бағдаршам, мына аяғы сары бағдаршамды бүйтіп шайқап құлатып атқанын көрдім. Сол кезде тез-тез жүгіріп барып, жандарына барып, ей қойсаңдаршы деп енді айта берген кезде мына көз алдыма аппақ болып жарқ ете қалды. Басым қатты ауырды. Басым айналып, сол кезде жаңағы денем әлсіреп, құлағанымды білем, себебі жерден суық леп соғып тұрды. Ермек жансақтау бөліміндегі төсекте есін жияды. Содан кейін оны өзгелер сынды тұтқындап, тергеу изоляторына отырғызған. Көз жанарынан және өзі механик болып жұмыс істейтін техникалық тексеру станциясындағы жұмысынан бір жола айырылған. Қолөнермен де айналысатын еді. Бірақ қазір таяққа тәуелді боп қалған ол, босағаннан бері күтімін жасап жүрген егде ата-анасының жүзін тағы бір көруді армандайды. Түбегейлі тоқтатылды менің ісім. Меған кешірім болған жоқ, жаңа амнистия емес. Мен кешірім алған жоқ. Іс тоқтатылды. Менің ісім түбегейлі тоқтатылды. Себебі жаңағы менің қылмысқа қатысымның дәлелін таппағандықтан іс тоқтатылды. Қаңтар оқиғасында Ермек Әбдірешевпен қатар 1000-нан астам адам жараланды. Олардың ішінде наразылықпен бүлікке қатыспаған кездейсоқ адамдар да бар. Алматыдағы мониторинг және талдау орталығы жүргізген әлеуметтік сауалнама нәтижесі бойынша қаңтар оқиғасынан кейін тұрғындардың көбі күйзеліс пен мазасыздықтан ұзақ уақытқа дейін арыла алмаған. Қоғамдағы әлеуметтік көңіл күй де нашарлай түсті. Ол түсінікті жайт. Себебі біздің еліміз тәуелсіздік алғалы мұндай сұмдықты бастан өткермеген еді. Расында қорқынышты болды. Байланыс ажырап, жақындарымызды, туыстарды уайымдап отырдық. Дәл осы оқиғаның куәгері болдым. Сол күнді еске алу мен үшін өте ауыр. Музейдің алдыңғы беткейін от шалып жатты. Шыңғырған адамның дауысы, бәрбір кезде атылған оқтың дыбысы өте сондай қиын жағдай болды.
құзырлы органдарда ол кезде жарақат алды. Мына бейне көріністе бетперде киген адамдар екі полицейді асқан қатыгездікпен ұрып соғып жатыр. Бұл жағдай қаңтардың 4-нен 5-не қараған түні болған. Сол күні Арман Байыспаевты қызметінен шақырып, қаланың орталығына жіберген еді. Долданған тобыр оғанда серіктестеріне де шабуыл жасады. Соның нәтижесінде басынан ауыр жараланған бұл жігіттің қабырғалары да сыныпты. Ха, өлдім деп ойладым сол жерде, аямады. Сонымен бір кісі арасында ұрмандарды шетке алып шығып, ақырындап болды, кетіп қалмаңнан. Қазайты өлтіреді мына жерде деп бір адам, гражданский киімде тұр. Бізде қару жоқ болды, бізде қарусыз, бізде шит каска ғана болды. Қарапайым халыққа біз қару қолданбаймыз. Ондай бұл немен шыққан жоқпыз, бізде қару болған жоқ. Күшті құрылымдар үшін қайғылы қаңтар нағыз қатерлі сын болды. Аяғы бүліншілікке айналған наразылық басталғанда өздеріне көрсетілген қысымға шыдай алмай, алғашқы сәтте олар абдырап қалғанмен кейін тез ес жиып алды. Жекелеген шетелдік сарапшылардың пікірінше, мұндай жағдайда полиция қатер төндіріп, елдегі жағдайды тұрақсыздандыруға талаптанғандардың жолын кесуге міндетті. Бұл бүкіл Европа бойынша қолданылатын әдістер. Құқықтық тәртіп сақтау күштері наразылық танытушылардың қоқал оқысына жауап беруге қашанда дайын. Полицейлер мен жандармдар көбінесе шеруге қатысушылардың заңсыз әрекетіне, радикалдығына және озбырлық әрекетіне қатысты шара қолдану жағына жауап береді. Құқықтық тәртіп органдары бүліншілікті бастауы мүмкін деген жеке тұлғаларды анықтап, ұстап тергеумен айналысады. Жаппай тәртіпсіздікпен қарулы шабуыл басылғаннан кейінгі күндері күшті құрылымдар мыңдаған адамды ұстады. Олардың ішінде қару мен оқ-дәрі тәркіленген, әрі ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері де бар. Сол кезде мына жігітте полиция назарына ілікті. Ол курсанттарды сабап, әкімдікпен резиденцияға шабуыл жасаған кезде ауыр жараланып, аман қалған. Оқ деген кезде сезбей қаласың ба? Денеңді сезбей қаласың. Барлығы есіңе келеді ол жерде. Барлығы орнында. Ойлап. Айта алмаймын. Бесігіме түстік. 12-ші полицияға операция жасады. Мен күндіз сол 11-1 шамасы 1-2 сағат жүргенмін. Негізі сол 3-4 шамасында кейін біліп отырмын. Сол 3-4 шамасында обедтің кезінде оқ деген маған. Қазір 31 жастағы ер адамға бірнеше қылмыстық бап бойынша лаңкестік әрекеті кепілге адам алғаны және жаппай бүліншілікке қатысқан үшін айып тағылып отыр. Ол күнәсін ішінара мойындайды. Ағат қылғының жұртқа қандай зардап шектіргенін де түсінеді. Әрине өкінемін. Ол жерде бір арнайы бір мақсатпен шыққан жоқпыз. Бірақ жаңағыдай көпшіліктің арасында арандатушылықтар жаңағыдай көпшілікпен кетіп қалатын жағдайлар болады. Мен ондай нәрсемен бұрын соң кездеспеген. Бұл бірінші кездесу және бұл үлкен қателік. Тергеу тексеру нәтижесі бойынша 900-ден астам адам күдікті деп танылып, бірнеше жүз адам сотталды. 100-ден астам адам нақты мерзіммен жазасын алып, дәл осыншама адам әлі қамауда отыр. Олардың көбісі жаппай бүлікке, ұрлық-қарлыққа, стратегиялық нысандарды қиратып, басып алуға қатысқан. Тергеу барысында бейбіт азаматтар мен полицейлерге қатысты зорлық-зомбылық жасау үшін импровизацияланған құралдарды ұйымдастырылған тасымалдау жүзеге асырылғандығы анықталды. Мысалы, арматура, таяқтар, төсеніштер, тастар, молотов коктейлдері, сондай-ақ ғимараттарды өртеу үшін автомобиль, шиналар мен бензин жеткізілді. 5-ші қаңтардың бір күнінде сағат 6:00-ден 23:00-ге дейін Алматы қаласындағы ғимараттарға, қала әкімдігіне, резиденцияға, әуежайға, Хабар Қазақстан, МИР 24 телеарналарының кеңселеріне және құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің басқармасы ғимараттарына шабуыл жасалды. Қаңтар оқиғасынан кейін көп ұзамай бұқаралық ақпарат құралдарында 20 шақты күдіктіден қажетті жауап күшпен алынды деген мәлімет тарайды. Мемлекет басшысы бұл жағдайға байланысты тез арада жауап берді. Қасым Жомарт Тоқаев Ішкі істер министрлігі мен Бас прокуратураға тергеу жұмыстарын бақылау алып, бұл қылмыстардың тергеп тексерілуін қадағалаушы мекемелерге бекітіп беруді ұсынды. Президент полиция тарапынан жәбір көрсетуді тергеудің өрескел тағы әдісі ретінде атап көрсетті. Ол тәжірибелі заңгер қоғам белсенділер мен құқық қорғаушылардан барлық фактілерді тергеп тексеретін арнайы комиссия құруды тапсырды. Кейін құқық қорғау қызметкерлерінің ұсталғаны туралы алғашқы мәліметтер пайда бола бастады.
Содан кейін бас прокуратура зорлық зомбылық және билікті асыра пайдалануға байланысты 200-ден астам қылмыстық іс қозғалған хабарлады. Соның нәтижесінде 29 күштік құрылым өкілі күдікті болып танылды. Қазір олардың 8-ине айып тағылды. Қалғанына байланысты тергеу тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Прокурорлар 3 зорлық зомбылық кесірінен қайтыс болу фактісін тексеруді аяқтады. Алматы және Талдықорған қалаларында тергеудің рұқсат етілмеген әдістерін қолдану фактілерімен 8 полиция органының қызметкерлеріне қатысты 2 қылмыстық іс сотқа жолданды. Тергеу кезінде басқа да фактілер анықталды. Бүлікпен аласапыран кезінде қарулы топтар бейбіт тұрғындарды өз қатарына қосуға мәжбүрлеген. Мысалы, таксистер мен автобус жүргізушілерін жолды жауып, қажетті мекенжайларға тасуға көндірген. Жалпы бүліншілік ұйымдастырудың мұндай әдістері Еуропа елдерінде де қолданылады. Олардың ішінде қастандық жасауға қатысқан зиянкестер болғаны сөзсіз. Бірақ қатысушылардың барлығын бұл қатарға қоса алмас едім. Өйткені меніңше қатысушылардың басым бөлігі біздің қоғамның әділетсіздігіне наразылық танытқан бейбіт тұрғындар еді. Яғни соған дейін әбден шиеленіскен жағдай бұрқ етіп сыртқа шықты. Наразылық таныту құқығы қоғамдық тәртіпті сақтау құқығына қайшы келмеуге тиіс. Соңғы кезде Еуропада, әсіресе Париж бен Брюссельде наразылық толастамай тұр. Биыл дағдарысқа байланысты азаматтар жиі наразылық танытып жүр. Ал бұзақылар мен радикалдар бейбіт шеруді жағдайды пайдаланып бәрін бүлдіруге тырысады. Қаңтарда далаға шығып жаппай бүліншілік кезінде ағаттық жасағандардың бірі мына кісі. Аты жөнін көрсетпеуді өтінген ол Алматы арена маңындағы және республика алаңындағы жиындарға қатысқанын, сосын қолына келдек ұстап, қалалық әкімдік үйіне кіргенін мойындады. Қазір жаппай тәртіпсіздікке қатысуына байланысты көп балалы әкенің үстіне қылмыстық іс қозғалған. Осы сұхбат жазылып жатқан кезде ол ешқайда жол жүрмеу жөнінде қолхат беріп, амнистияға іліксе, жылумен қамтамасыз ету саласындағы жұмысына қайта оралудан үміттеніп жүр екен. Ішкі істер министрлігі мәліметі бойынша мыңнан астам адам мерзімінен ерте бостандыққа шығуы мүмкін. Президент бұған қатысты жарлыққа қол қойған. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл шешімін түсіндіргенде, кейбір адамдар өздерін алдап соққан қылмыскерлер қолындағы қаруға айналғанын айтты. Мемлекет басшысы бұл гуманистік жағынан алып қарағанда оң қадам, өйткені қайырымдық ізгі іс екенін атап айтты. Мен ауыр қылмыс жасамаған осындай азаматтарға кешіріммен қараған жөн деп шештім. Осыған орай рақымшылық туралы заң қабылданды. Қажетті заңдық рәсімдерден кейін рақымшылық жасалған адамдар босатылып, отбасына оралады. Бірақ мұндай гуманизм мен қайырымдылық екінің біріне жасалмайды. Лаңкестер, экстремистер, қылмыскерлер мен бөлікті ұйымдастырушылар және жәбір көрсетушілер амнистияға ілікпейді. Білем, мұндай жағдайлар болған. Бұл әрекеттер жәбір көрсеткенге жатады. Ол адамдар амнистияға ілікпейді. Өйткені зорлық-зомбылық көрсету тыйым салынған әдістер. Бұл физикалық күш көрсету. Қаңтар оқиғасына жан-жақты талдау жаса келе шетелдік және отандық сарапшылар Қазақстан қалаларындағы бейбіт шеруді конституциялық құрылысты бұзғысы келген кәсіби ұйымдастырушылар пайдаланып кетті деген қорытындыға келіп отыр. Олар еліміздегі жағдайды тұрақсыздандырып, Орталық Азия қауіпсіздігіне жағымсыз әсерін тигізуді көздеді. Қазақстандағы оқиғалар аймақ қауіпсіздігіне әсерін тигізері сөзсіз еді. Өйткені бүліншілік кезінде адамдар қаза тауып, елдегі жағдайда тұрақсыздандыруға талпыныс жасалды. Осының бәріне сабақ алуға жет. Наразылық ұйымдастыруға себеп болмас үшін үкімет пен қоғам арасында ашық қарым-қатынас орнауға тиіс. В этой ситуации, когда президент осындай мәлімдеме жасағанда, біз мемлекеттігімізді шынымен де сақтап қалдық. Оқиғалар қалай өрістесе де, егер билік құласа, шамамен 2 аптада, мүмкін 2 айда. Тіпті жарты жылда ең дұрысы 2 аптадай уақытта біздің еліміздің астан-кестеңі шығар еді деп ойлаймын. Қаңтар оқиғасы соңына өшпес із қалдырып, ел жылнамасының қасіретті бір парағына айналды. Қайғылы қаңтарда елдің тұтастығы сынға түсті. Бейбітшілік пен тұрақтылықтың өте қастерлі ұғымдар екенін біз тағы бір рет сезіндік.
Қайғылы қаңтар. Бүліктен соң деректі фильмінің соңғы бөлімінен көретіндеріңіз. Қаңтар оқиғасынан кейін түйген ой қандай? Субъекеттен жиналудың қажет жоқ екен, өйткені ол жерде өзің күтпеген нәрселер болып кетуі мүмкін. Аға деп кетсе, артынан қарай еріп, қырын төбелесі шығарып, ондай қажет емес. Мемлекетімізден айырылып қалсақ не болар еді? Мемлекет экзистенциалдық өмірге келуі мүмкін. Олар бірнеше лаңкестік әрекет жасады деген қауіп-қатер қорқыныш болды. Елдікті сақтау үшін жағдай қалай бақылауға алынды? Бұл ең алдымен қазіргі биліктің, әсіресе президенттің және қазақ халқының арқасы. Келесі бейсенбіде Алматы телеарнасынан «Қайғылы қаңтар» бүліктен соң атты журналистік зерттеу жанрындағы деректі фильмнің 5-ші бөлімін көріңіздер.